Тойдан шыққан бір әулеттің 11 адамы суға батып кетті. Оқиға Түркістан облысында болған. Әзірге 9 адамның денесі табылды. Арасында кәмелетке толмаған 3 бала бар. Қалғандарын іздеу жұмыстары жалғасуда. Мерекеден шыққаннан кейін 20 туыс өзен жағасында демалуды ұйғарған. Алдын ала дерек бойынша бір адам суға батып, қалғандары оны құтқарамыз деп мерт болды. Алтауын қолма қол біздің төтен жағдай департаментінің құтқарушылары шығарып алды. Бесеуін іздестіру жұмысы жүргізілді. Соның түнгі жуық екеуін тапты, бірақ та тағы үшеуі іздестірілуде.